Саламатсыздар ма, балалар? Бүгін біз математика пәнінен қашықтықтан оқыту сабағын бастаймыз. Сабақтың тақырыбы кестенің көмегімен есеп шығару. Сабақ мақсаты дұрыс және дұрыс емес тұжырымдарды анықтау. Сәйкестікті, ақиқатты анықтауға берілген қарапайым логикалық есептерді шешу. Кестенің көмегімен логикалық есептерді шығаруды үйренеміз. Келесі мына типтес есептерді қалай шығарамыз десек, назар аударайық. Мәди, еңлік және ләззат дүкеннен циркуль, транспортир және калькулятор сатып алды. Мәдидің сатып алғаны калькулятор емес, ләззаттың сатып алғаны циркуль емес. Еңліктің сатып алғаны калькуляторда, циркульда емес. Кім не сатып алды? Бұны енді жаңағындай кестемен шығару жолын көрсетейін. Кесте арқылы. Так, кеттік бізде 1, 2 адам, 3 адам. Так. Циркуль, транспортир, калькулятор, кеттік, мұнда жазайық. Яғни кесте арқылы шығару жолы. Басқа тұстан қалайын. Мәди, еңлік, ләззат тек. Мұнда жазайық. Циркуль, транспортир, калькулятор. Енді есептің шартымен жұмыс жасайық. Артығын сызып тастап отырамыз. Мәдидің сатып алғаны калькулятор емес. Мұнда сызып тастаймыз. Ләззаттың сатып алғаны циркуль емес. Ләззаттың сатып алғаны циркуль емес. Келесі сөйлем, еңліктің сатып алғаны калькуляторда циркульда емес. Еңліктің сатып алғаны калькуляторда циркульда емес. Значит, ол транспортир бізде. Онда бұл транспортир мәди ләззат алған жоқ оны. Онда ләззаттық өзі бұлайда бұлай калькулятор шығады, мәдидікі циркуль шығады. Сонымен есептің жауабы бойынша мәди циркуль, еңлік транспортир, ләззат калькулятор. Яғни А жауабында тұр байқасаңыздар. Бағам мен оған сәйкес келетін жолдың қиылысына қосу немесе азайту белгісін қою керек. Барлық мәліметті кестеде белгілеген соң қорытынды жасап, есептің сұрағына жауап бере аламыз. Бас киімдер тапсырмасын орындап көрейік. Кестеге қарап, балалардың бас киімдерінің түстерін белгілейміз. Дидар, Сәкен және Саматтың бас киімдері қызыл, көк және жасыл түсті. Дидардың бас киімі қызыл емес, Саматтың бас киімі қызылда емес, көкте емес. Балалардың бас киімдерінің түсі қандай? Кәне балалар, ойланып көрейік. Бас киімдердің түсін анықтау үшін балалардың қайсысы Дидар, Сәкен, Самат екенін анықтап алайық. Суреттен көріп отырсыздар. Бірінші Дидардың бас киімін анықтап біліп алайық. Дидардың бас киімі қызыл түсте емес, жасыл түсте емес. Сонда қандай түс болды екен? Ойланайық бәріміз. Дидардың бас киімі көк түс болды. Бұны қалай білдік? Сызбадан Дидар мен түстің сәйкес
келетін жерінде қандай таңба тұр екен балалар? Қосу таңбасы тұр екен. Сол арқылы білдік. Екінші, Сәкеннің бас киімінің түсін білу үшін Сәкен мен түстің сәйкес келетін тұсын анықтап алайық. Тұсын анықтаған жерде қандай белгі тұр? Иә, дұрыс айтасыңдар. Сәкеннің бас киімінің түсі қандай екенін білдік. Сәкеннің бас киімінің түсі қызыл екенін білдік. Енді келесі, Саматтың бас киімінің түсін білу үшін Самат пен түстің тұсында қандай белгі тұр? Иә, дұрыс айтасыздар балалар. Сонымен Сәкеннің бас киімінің түсі қызыл екенін білдік. Саматтың бас киімінің түсін білу үшін Самат пен түстің тұсында қандай белгі тұр? Қарайық бәріміз. Иә, қосу белгісі тұр. Олай болса, Саматтың бас киімінің түсі жасыл екенін білдік. Біз сонда кесте құру арқылы балалардың бас киімдерінің түсін анықтап білдік. Құрбылар тапсырмасы. Бақыт, Дина, Жанар, алма, алмұрт, апельсин жеді. Бақыт алманы ұнатпайды. Дина апельсинді жақсы көреді. Қыздардың әр қайсысы қандай жемісті сүйсініп жеді. Осыны ойлана отырып, дәптерлеріне кестені сызып, және есептің шешуін жазамыз. Келесі балалар, кім жылдам ойын ойнау арқылы ойыншықтардың қайсысы қай балаға тиісті екенін анықтайық. Дамир, Асан және Тимурда танкі, ұшақ және машина ойыншықтары бар. Дамирдің ойыншығы машина емес, ал Асанның ойыншығы ұшады. Балаларда қандай ойыншық бар? Бұны да балалар тереңірек ойланып, содан кейін дәптерлеріңе кесте сызып, әр баланың тұсына ойыншықтарын белгілейсіңдер. Енді балалар үйге тапсырма орындап көр 105-ші беттегі тапсырма. Білім қоржыны арқылы кері байланыс берейік.